Қарағанды облысының Приозерск қаласында ишіл иттердің байқауы өтті. Онда еліміздің әр өңірінен келген 23 кинолог иттерін емтиханнан өткізді. Дода шарты бойынша оларға 3 түрлі міндет жүктелді. Яғни әр жануар жер сілкінісі болған жағдайда құрылыс үйіндісі астында қалып қойған адамдарды тауып құтқаруы тиіс. Сондай-ақ боран немесе тұман кезінде орман ішінде адасқан жанға жәрдем беруі қажет. Бұған қоса қожайынның бұйрығын мүлтіксіз орындау шарт. Емтиханды тапсыра алмаған иттер бір жыл бойы іздеу жұмыстарына қатыстырылмайды. Ал егер екінші рет сыннан сүрінсе, жауапты жұмыстан мүлде босатылады дейді кинологтар. Негізінен лабрадор мен овчарка тұқымдары тәрбиеге тез көнеді. Сондықтан болар емтихан тапсырғандардың басым бөлігі осы тұқымдағы жануарлар. 25 қараша күні байқаудың қорытындысы жарияланады. Үздік көрсеткішке ие болғандар арнайы сертификатқа ие болады. Ал мүлт кеткендері келесі жылға дейін жаттығудан жалғастыра алмайды. Основная награда для любого кинолога. Басына қауіп-қатер төнген адамды құтқарып, аман алып қалу кез келген кинолог үшін ең үлкен мәртебе. Ондай жандар ортамызда аз емес. Олармен біз әлі күнге дейін араласып тұрамыз. Мерекелерде кездесеміз. Алғыстарын үнемі айтып жүреді. Біз үшін одан асқан сыйлық жоқ.